Revaksinasiyadan өтетіндерге бірнеше вакцина қолжетімді. Қай жер Pfizer береді десеңіз, барлық емханада ереже бірдей. Бұл вакцина жүкті әйелдерге, балаларға, жасы 60-тан асқан жандарға және медицина қызметкерлеріне тиесілі. Десе де, соңғы уақытта отандық Казвакта латындардың саны артқан. Үшінші компонентке енді келіп жатқан Sputnik Light-ты салдыратындар да бар. Дәл осы екпені алып жатқан 60-тан асқан Ақтөбелікті 6-шы емханадан кезіктірдік. Уже третью получаю. Вакцинаның үшінші компонентін алып жатырмын. Ешқандай ауырсыну болған жоқ. Өткен жолы Sputnik V-мен егілген едім. Қазір де сол өндірушінің өнімін алайын деп Sputnik Light-пен егілдім. Ауыруды жеңудің жолы екпе салдыру деп ойлаймын. Қазіргі таңда нөмір 6-шы қалалық емханасында 35 мың ба жоқ тұрғын тіркелген. Тұрғындар арасында вакцинация деген бетперсі өте жақсы. Бүгінгі күні тұрғындардың ішінде 13277 адам коронавирус инфекциясына вакцина алған. Ашып қарасақ, бұның ішінде 10 жүкті әйел адамдар, содан кейін омырауын еңізетін 90 әйел адам бар, және 352 бала алып отыр. Қосымша, ревакцинация жұмысы бойынша 1500 тұрғын бүгін вакцинаны алып алған. Кез келген тұрғын дәрігердің қабылдауына келген кезде оның алдына таңдау жасалады, қай вакцинаны алам, қай ревакцинаны жасайым деген сияқты. Ашып қараған кезде қазір Қазвакқа өте сұраныс көп тұрғындар ішінде.